Қарағандыдағы Саран қаласының жұрты 4 жылдан бері жоқ жылуға ақша төліп келеміз деп шулап жатыр. Баспанасында бір сөңдеген тұрғындарға жылымайтын пәтерді 7 жыл бұрын үкімет берген. Айтуларынша 10 градустан жоғарыламайтын температураға айына 25 мыңнан төлейді екен. Жылы үйдің рахатын бірақ жыл көрген тұрғындар қазір бір бөлмеде отыруға мәжбір. Оның өзінде мынандай электр пештерін қосып үйдегі температураны 10 градусқа әрең жеткізеді екен. Ал кішкентай бүлдіршіндеріміз қыстан дәрі-дәрмектің көмегімен аман шығады дейді. Оборовывают нас. За что мы платим? У нас теплее чуть-чуть, чем на улице. Халық бұл жағдайды ұрлыққа балайды. Өйткені 4 жылдан бері жылыту құбырлары сымаса да ай сайын 20 мыңға түбіртек келеді екен. Сөздерінше үйлеріне тиіп тұрған қазандықтың жылуы баспаналарына толық жетпейді. Кесірінен қабырғалар көгеріп, пәтерлерін сыз басқан. Мне двое детей болеют постоянно. Всю зиму уже два раза вот уже пневмония, бронхит. Лечимся. Лекарства сейчас дорогие. Сарандағы бұл 4 бірдей тұрғын үйді үкімет халыққа мемлекеттік бағдарлама арқылы үлестірген. Әр отбасы шаршы метріне қарай ай сайын 5 мың мен 15 мың аралығында қаржы төлейді. Жұртшылық оған да көнер едік, тек жылудың жоқтығынан электр тоғына да еселеп шығындалудан қажыдық дейді. Осы айда 17 мың теңге төледік. Ал үйлердің мәселесін біле тұра жазда қысқа қамданбаған әкімдіктегілер ғимаратқа кезінде жылу жүйесінің тисе терекке тимесе бұтаққа орнатылғанын мойындап отыр. Бірақ халықтың ашуын басуға еш асықпайды, өйткен үкіметтің берген үйін жұрт өз қаржысына жөндеу керек екен. Ішінде адамдар өз күштерімен өз ақшаларына ремонт жасау керек. Шенеуніктер ережеге сай үйдегі температураның 19-24 градусқа дейін көтерілуі керек екенін де жасырмайды. Бірақ жылдар бойы баспанасы 10 градус жылыса, қуанатын халықтың шығынын қайта есептемейміз дейді. Себебі бұл екі күннің бірінде істен шығатын қазандықтың кінәсі емес көрінеді. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро 31 арна, Қарағанды.